Сәлем, достар! Достар, бүгін видеоның тақырыбынан көргендеріңіздей, иә, достар, бүгін мен баня салған болатынмын. Иә, достар, баня салдым. Міне, үйдің артына осындай, короче, үйдің артына есік істедім да, үй істеп, үйдің артына өтеді да, баня салған болатынбыз, достар. Иә, бүйтіп кірсек, короче, бізде мына жақта бассейн, мына жақта әлі жөндеу жұмыстары, достар, болған жоқ. Иә, достар, амандасуды ұмытып кеттім. Достар, сіздермен болған мен, Жанарыс. Иә, достар, мінекей, осындай мен баня салған болатынмын, әдемі. Мына жерде шомыл, короче, мына жерде бассейн, и мына жерде, короче, стулья сондай болу керек, әлі келген жоқ көп заттарым, достар. Иә, достар, мына жақта енді бізде пар, мына жақта ыстық от, осы жерде, мына жерде отырады, парда уф деп ысып, и сосын осындай, короче, осы пардан бүйтіп келеді да, мына суға дәрс етіп секіреді, достар. Иә, достар, енді мына жерлерге андай отырып демалатын, шемишка істейтін сондай керек, сондайлар енді келеді. Мына жерлерге киім ілетін келеді осындай. Енді, достар, мен осы осындай, короче, баня салған болатынбыз. Осы жерде бүйтіп мына жол тазарттық. Бұйыртса, осы жерлерге, короче, далада тамақ ішетін қылатын боламыз. Бұйыртса, мен әлі заттарым келген жоқ, бұйыртса, сол заттарды істеп тастау керек. Мінекей, достар, әлі басқа менің үйімде ешнәрсе өзгерген жоқ. Сол мына баня салдық, енді бізге гараж керек. Енді мен, бұйыртса, достар, мен машинам шығу керек, БМВ шығу керек, қап қара БМВ шығу керек. Соны, короче, со қап қара БМВ шығу керек, бұйыртса, достар. Иә, осындай баня салған болатын. Мына жерде, айтпақшы, несі бар андай, опа, несі бар андай, не, жаңағы түтіндері шығып кететін сондай бар. Кәдімгі, достар, мына жақтан, короче, сол түтін шығатынды әдемілеп жіберейік. Мына жерге бүйтейік, короче, түтін шығатын жерге бүйтіп жаңағы түтін шығып жатыр моншадағы. Короче, осындай әдемі монша болған болатын, достар. Енді осы жаққа келіп шомылатын боламыз, жуынатын боламыз. Иә, достар, әйтпесе мен дейтін үйде менің ваннам жоқ, сол ваннамның орнына осындай монша салған болатынмын. Енді осындай, достар, бүйтіп істей жіберейік. Моншамды әдемілеп жіберейін, үстін әдемілеп тұрсын. И осы жерге үстіп, опа, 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 опа деп моншамызды әдемілеп жіберетін боламыз. Опа, достар, осы жерден мына блокты алып жіберейік. Опа, енді осылай, достар, моншамыз әдемі болып тұр. Опа, сіздер, достар, давайте каналға тіркеліп, лайк басып кетейік. Иә, достар, тезірек 1000 подписчикке жеткізіп тастайық. 1000 подписчикке давайте, аз ғана қалды демей ақ қояйын, бірақ ұзақ бар. Давайте 1000 подписчикке жеткізсек. Осындай, короче, баня салған болатын, достар. Сіздермен болған мен, Жанар KZ. Пока пока, келесі видео. Жанар Ютуб, пока пока, келесі видеода кездескенше, пока.